армысыздар құрметті көрермен сара сөз бағдарламасы бүгін студиямызда қонақта әкем театрдың режиссері қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері парасат орденінің иегері әубәкір рахимов қош келдіңіз рахмет бүгінгі біздің негізгі тақырып әрине сіздің мамандығыңыздың төңірегінде ол режиссер шеберлігі немесе жалпы режиссура жайында Үм. енді елге мәлім білетін адамдарға көрерменге режиссер деген өте күрделі өте білімді талап ететін саланың бірі сіз қанша жыл болды осы салаға келгеніңізге мен жалпы өнерге келгеніме елу жылға таяп қалды мен алпыс алтыншы жылдан бастап осы өз әуезов театрының өзіп театральный студиясында оқыдым екі жыл содан кейін актер болып істедім одан кейін режиссураға бардым москваға соны бітіріп келгеннен бері әуезов театрында істеп келе жатырмын елу жыл жарты ғасыр кезінде серке қожамқұловтар сол кісілердің әріптестері кереметтей мүйізі қарағайдай актерлар режиссерлармен қызмет еткен екенсіз әрине көрермен үшін тіпті мен үшін де өте қызықты осы мәселе туралы кішкене бір тарихқа өткен заманға үңіліп көрсек ол шынын айтсам біздің бақытымыз біз ә, сол алпыс алтыншы жылы оқуға келгенде ә, қалибек қуанышбаев елубай өмірзақов серке қожамқұлов шәкен айманов осы кісілердің барлығын көрдік және олар бізге тікелей сабақ бермеген күннің өзінде біз сол кісілердің мектебінен өттік өйткені біз күндіз оқимыз да кешке спектакльдерге шығамыз сол кісілермен әріптес болып көпшілік сахнасында жүрдік солардың роль жасау өнерге деген театрға деген махаббаттарын біз солардың жұмысы арқылы ө, көрдік содан кейін тағы да ол кездерде ә, әзербайжан мәмбеттің жаңадан келген кезі театрға ө, оның алғашқы қадамынан бастап кейінгі шоқтығы биіктік деңгейіне жеткенге дейінгі жолында бірге болдық бірге үйрендік бірге сол кісіден тікелей сабақ алмасақ та сол тәжірибе арқылы сол кісілерден үйрендік деуге болады бұл орайда жаңа тәрбие дегеннен шығады өнерге деген махаббаттан ыыы шығады қалай мысалы ол кісілер біз оқып жүрген жылдар қалибек қуанышбаев денсаулығына байланысты спектакльдер ойнамайтын бірақ күнде Ө, жұмысқа келіп бізбен әңгімелеседі содан кейін сол кісілердің аузынан біз театрдың қалай құрылған, қандай адамдар болған, және олардың қандай талантты дарындылықтарын не көрсеткендерін барлығын сол кісілердің әңгімесінен тыңдайтынбыз серка ағ, ағадан мысалы үйренген дүниеміз театрға деген махаббатты үйрендік ол елубайдың да сәбира апамның да барлығының бойындағы ерекше бір қасиет кейде мен ыы ә, жастарға осы әңгімені айтып отырам айтып отырып әрі сағыны, сағынышым басым сағынам. Ә, әттен әттең сол кісілерден тағы ал алмай қалған дүниелеріміз бар шығар деп ы ә, мысалы ә, серкеқожақұлов ә, ә, қозыкөрпіш бна қарабайды өмір бақи ойнап келе жатыр бірақ сол спектаклі болатын күні ы міндетті түрде үйінде дайындалып келеді Сөздерін бәрін қайталайды ә, дайындалып келеді ә, Соның кейін ә, мысалы біз ол кісілер келе жатқанда қабырғада тұрамыз алдына шығуға қорқамыз өтіп кетеді бір қарайды егер бір жерің дұрыс болмаса бір қарағанның өзінде айтпай ақ түсінуге болады сахнадағы жұмыс жон, процесінде ә, көрдік мынандай бір оқиғаны айта кетуге болады Ө, мен студент кезім ы балалар ауылдан ә, келіп соңғы билет алайын деп театрдың кассасында очередьте тұрсам сері тұр очередьте содан кейін өз спектакліне ма сонда иә театрдың спектакліне очередьте билет алғалы тұр ол содан мен барып амандасып аға ішінен ала салмадыңыз ба деп сөйтсем болмайды деді мен де көп маған қонақ келіп еді көптің бірімін Пен, деп, өтіріп, алып, Но, мен мына халықтан артық емеспін деп очередьте тұрып билет алып сол кісілеріне беріп жатты мынау бір ұсақ деталь болғанымен бұл үлкен тәрбиелік мәні бар театрға деген қарым қатынасы бар ә, мысалы театрда небір адамдар істеді театрға берілген маусымбаев деген аға істеді ә, администратор болды. сол кісі дүниеден өтерінде ө, комада жатқан кезінде есі кіргенде театрдың билеті сатылды ма деген аузына түскен сөз енді бұл тек қана театрға берілген адамдардың ә, бойында бойындағы қабілет қасиет яғни адамның бойында ең бірінші ә, ең басты мәселе ол театрдың халыққа беретін тәрбиелік міндеті миссиясы тәрбиелік миссиясы ә, театр ол мемлекеттің елдің халықтың бет бейнесі бұл жерде режиссердің халықпен театрдың арасындағы дәнекерлік жұмысы мм режиссер кім сіз үшін ы режиссер деген ұғым тарихқа ө, көңіл бөлетін болсақ бұл 19 тоғызыншы ғасырдың аяғында пайда болған атау бірақ режиссура мамандығы анау көне гректердің ә, заманынан бері бар ол кездерде режиссердің міндетін драматургтер атқарды Кейінгелі кейін режиссердің міндетін ә, бе, ә, белді ы ә, атқарды Ә, ал арнайы режиссер мамандығы ретінде бұл он тоғызыншы ғасырдың аяғында пайда болды бұны ә, қазіргі тарихшыларымыз станиславский менен немрош танченконың атымен байланыстырады ә, сол сияқты еуропада да ә, режиссерлер пайда бола бастады ә, ә, ал қазіргі ә, режиссюраның атқарар міндеті не деген сұрақ қойдыңыз режиссер өз қанына, өз отына өртеніп өзгені өз жылуымен жылыту өйткені кез келген і ә, көркем дүниені алғанда пьесаны алғанда ол режиссер автордың ә, айтқан дүниесін терең зерттеп барып өзіндік версиясын жасайды то есть өзіндік жорамалын өзіндік ой, ой түйеді ы ә, мынандай ұғым бар режиссер авторлық текстің құлы емес деген құл емес құл емес режиссер авторлық текстің ас, сөзінің астарында жатқан ойдың құлы солай мхм сондықтан ә, режиссюраның қиындығы да осы өйткені оның қиындығы ә, актер арқылы адам арқылы адам туралы адамдарға ой айтасың осындайда ә, мынандай ұғым шығады автордың пьесасы ол бөлек дүние ол жазылды жатыр режиссер соны аяғынан тік тұрғызып қояды қойылым спектакль бұл басқа дүние басқа көркемдік туынды пьеса автордікі болса қойылым ол режиссердің мхм туындысы Үм. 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 осы жерде тағы да бір қызық ә, мәселе ойға оралады да жалпы режиссер мен автордың арасындағы яғни драматургтың арасындағы ә, қарама қайшылық демей ақ қояйын көбіне бір бағытта жұмыс істейтін шығар бірақ ыыы ә, сол жаңағындай драматургиялық қарым қатынас болуы мүмкін әрине бұл мәселелер қалай шешіледі негізінде әрине? бұл ыыы драматургтардың деңгейіне де байланысты жаңағы сіз айтқан ой мысалы мұхтар әуезовты алып қарайық Хабит мүсіреповті де алып көрек, біздің классикаларымыз бейімбет майлинді алып бараңыз бұлардың барлығы театрмен тікелей аралас, су арқылы дүниеге өздерінің пьесаларын драматургиясын алып келді мысалы мұқтар өз, біздің әуезов театрында әдебет бөлім басқарды сол күнде репетицияға қатысады күнде ә, мен артистер мен жұмыс процесінде барып мұқаңның абайы туды ы ә, мұқаңның көзі туды еңлік кебек ы ә, анау он жетінші жылы ә, жазылғанмен кейінгі соңғы варианттарының барлығы театрда туындады ғабит мүсіреповтің де қозыкөрпеш баян сұлу ақан серісін алып қараңыздар ә, театрда ә, туды ә, тағы да бейімбет майлин мысалы біздің театрымыздың алғашқы бас, бастауында бейімбет майлин тұрды да жұмат шанин тұрды бұлардың барлығының шығармасы театр заңдылығын түсінгеннен кейін барып дүниеге келді вот mm -hmm. сондықтан ә, қазір де біз бұл үрдісті ә, жалғастырамыз мысалы мен өз басым бірнеше ә, проза ә, авторларының шығармаларын сахнаға mm -hmm. лайықтадым бірге жұмыс істедік сонда бір автордың айтқаны бар пьесаны жасап жатырмыз күнді өңдейміз мынау болмады мына жерде ә, былай болды өйткені прозада айтылар ойды үш жүз сөзбен жеткізуіңе болады бірінен кейін бірі бір нәрсе ұмыт қалса ы кейіпкерді есіне баяғыда өткен бір оқиға түсіп еді жалғастырып кетуге болады ал драма о ә, пьеса оғаны ә, көнбейді өйткені пьесада кейіпкердің аузынан айтылатын үш жүз ауыз сөздің үшеуі ғана жарайды өйткені пьеса сахна өнері әрекет өнері әрекетке толы болу керек ал ыыы ұзын сөзді айтып тұрғанда көрермен тыңдамайды оны қажетті көрермен оқиғаны көргісі келеді вот сондықтан сондай жұмыс істеп жатқанымызда жаңағы автордың айтқаны бар мына пьесаны жазып біткенше дейді қырық беттік пьеса ғой қырық беттік пьесаны жазып біткенше мен үш роман жазып тастайтын уақытым кетті деп мынауың бір қиямет қой деп драматургия әде, әдебиеттің ішіндегі ең қиын жанр дейтініміз сондықтан ә, Бұ бұл жерде тағы да бір әңгіменің ә, үші шығып кел жатыр шын мәнінде де театр театрдың саясаты ол көрерменмен жұмыс істеу яғни тағы да ортасында тұратын дәнекерлік дүние ол репертуар саясаты кез келген кезеңде театрдың даму процесінде әрбір заманы кезеңдерде әртүрлі репертуарлық қойылымдар болуы мүмкін бұның барлығы репертуар мәселесі драматургияға байланысты ага. драматургия қашанда ә, театр драматургия тапшы, ә, тапшы қашанда тапшылық байқалады тіпті анау шекспирдің кезінде біздің мұхтар әуезовтер мен ғабит мүсіреповтердің көзі тірісінде де драматургия тапшылық болған ыы ә, өйткені уақыт өткен сайын әр ыы ә, театрдың репертуарында сол уақытқа үндестік қосатын дүние болу керек ә? ал біздің классикаға кла айналған шығармаларымыздың барлығы кез келген уақыттың ә, өзекті мәселесін кө көтере алады сондықтан ол классика і ә, өйткені өзіңіз білесіз і ә, мысалы еңлік кебек қаншама рет қайталанып қойылып жатты әр қойылым бір, бір біріне ә, ұқсамайды так жаңа бір жаңалық іздегісі келеді тапқысы келеді көрпеш баян сұлу сол сияқты қару көз, тағысын тағы пьесалар қайталанып қойылады өйткені бұл дүниелер біздің репертуарымыздың алтын қоры болу керек біздің ұлттық ерекшелігімізді ұлттық мәдениетімізді тіпті ұлттық санамызды да көтеретін дүние осы көрінетін дүние осы біз бұған өте мұқият қарауымыз керек енді кей өзіңіз білесіз совет үкіметінің кезінде ә, мынау идеологияға деген, ә, әл жатқан, үн қосу деген і шықты сол құрғыр әлі жалғасып келе жатқанны бар бір күндік пьесалар қойылып жатады қазір де сол дүниелер қалмайды көбіне мына облыстық ә, театрларда ыыы ә, драматургиянңлық концепциясы терең емес ыыы ә, жеңіл желпі дүниелер сахнаға шығып кетіп жатады мысалы өзіңіз жақсы білесіз ә, облыстарда облыстық театрлардың барлығы облыстық бюджетке қарайды сондықтан олар кейде ө, театрға өздерінің билігін жүргі, жүргізетін кездері болады кейбір біреулер нашар пьеса жазады пьеса да емес өмір драматургияның театрдың не екенін білмейтін біреу жазады оны жоғарыдан айтады қойсаң да қоясың қоймасаң да қоясың мәжбүрлейді мәжбүрлейді содан театрдың құны да түсіп кетуі мүмкін театр қашанда заманның да, өзекті мәселелерін көтеру керек оны көтере алмаса онда қойылымның құны да болмайды міне осы жағынан ә, ә, репертуар ә, саясаты ә, осы жағынан Құр, құрылу керек ал ә, кейде өкінішке орай ондай жағдай болмай жатады бұның негізгі ә, дүниесі жаңағы ыыы ә, ә, драматургияның тапшылығы сол мәселелерді көтеретін драматургия бүгінгі күнге келетін болсақ бүгінде бұрынғыдай кәсіби драматургтеріміз жоқтың қасы кезінде дулат исабеков ұралан сейсенбаев қалихан ысқақовтар ыыы ә, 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 кім әкім тарази солар жазды бұлар енді театрмен араласып жүріп ә, дүниеге көп дүниелерін әкелді асқар сүлейменовтер мысалы а, ал қазір драматургияға ы ә, гонорар ә, төленбейді өзіңіз жақсы білесіз да сондықтан драматургтеріміз онша құлшыныс таппады ол бір жағы екінші жағы өзекті мәселелерді көтереміз деп көтереміз деп бір нәрсені айтайын десең қазір информация деген өте тез болып жатқан оқиғаны өк айтып болғанша ол телевидениеден басқа жерден ескіеда yes, актуальность жоғалып кетіп жатыр ал бұдан дым таппадық деген ой тумау керек көркем туынды несімен қымбат көркем туынды сол өтіп жатқан келеңсіздіктердің немесе жақсылықтардың себеп салдарын ашу керек Үм. біз соған ұмтылуымыз керек сонда ғана көрерменге ой туады сонан кейін баяғыда айтатын театр көрермендер тәрбиелеу керек деген қазір көрермендердің барлығы білімді тәрбиелі көрермен оған енді сахнадан ә, ақыл үйретіп жатудың қажеті но дей тұрғанда ендігі өнердің миссиясы не ойына қозғау салу ол жаман ба жаман, қосыла қосылмай ма ол көрерменнің шаруасы бірақ ойына қозғау салу өнердің міндеті бүгінгі таңда драматургия драматургтер сол драматургияны қалыптастыратын жазатындар ә, тапшы деп отырсыз ол тек қана қазақстанда емес иә yeah. байқауымша басқа да мемлекеттерде мына тұрған ресейдің өзінде де яғни репертуардың басым бөлігі ол классикалық туындылар репертуар мәселесіне қазір тағы да біраз сауалдар қояйын театр жасы болашағы жоқ деген түсініктер бар мм hmm. яғни жас арналған репертуарда шығармалар қандай деңгейде қазір жазыла ма не болмаса классикаға айналып кеткен шығармаларды қойып жатсыздар ма яғни жас өспірімдерге арналған репертуарлық дүниелер немесе мынандай бір мәселе бар мүмкін сол жаңағы айтып отырған классика жасқа қарамай бәріне ортақ дүние ма мхм осындай са жақсы соңғы соң сұрағыңыздан ба, бастайын классика жас таңдамайды а да? ыы ә, сондықтан ол жастарға да ө, орта жасқа да қарияларға да ортақ дүние мысалы ромео джульетта шекспирдің біздің қозы көрпеш баян сұлу бұл ешқандай жасқа шектеу қоймайтын шығарма да? ә, сондықтан ыыы ә, бұл мәселе ы ә, классика ешқашан ескірмейді еш деген өзіңізде сөзіңізден айттыңыз өзіңізді сол ұғымды береді бұл ә, ал екінші мәселе қазір бізді, ә, тіатрлар, тіатрлар, біздің театрлар қазақстан театрлары біздің театр соның ішінде жастарға арналған репертуар мәселесі оны біздің әуезов театры жас драматургтер тәрбиелеу үшін біз драматургтардың драматургтердің кружогын ашқанбыз солармен жұмыс істедік солардың бізге оқылымға берген пьесаларын талдап бір бір режиссер бір бір жас драматургтермен талдап жол көрсетіп жақсы дүниелерін сахнаға шығарып жүрміз қазір драматургияға қызығушылық басталды оның бір жақсы себебі біздің ыыы жүргенов атындағы өнер де драматургтердің курсы бар міне nee, nee, қазір үшінші курс ә, шығып жатыр үш выпуск ә, соларда бітіріп жатқан балалар қазір көптеп жұмыс істеп жатыр біздің ә, театрларымыздың барлығында қойылып жатқан дүниелер сол енді ә, жастар театрдың болашағы жоқ деген сөз айтады дедіңіз ә, мен оған мүлдем қарсымын себебін түсіндірейін біз егемендік алған жылы көптеген театрлар тоқырауға ұшырап қалды не финансирование жоқ немесе басқа да бір спектакль қояйын десің не қаражат жоқ не бір нәрсені алуға мүмкіндік жоқ енді ол тек қана театрдың басында емес жалпы Қалпан. сол кезде е, еліміздің басына ту, туған күн ғой сол кездерде біз не істедік театрдан көрерменді жоғалтпас үшін біз жылына 11 спектакль шығарып жүрдік 11. жаңа спектакльдерден және біз билетімізді театрымыздың ешқашан қымбаттатпадық сол жастардың so, сол кездегі біздің халқымыздың жағдайына байланысты қалтасы көтеретін дүниелерді құнның ә, белгіле сол бойынша олар ә, театрға келуін тоқтатқан жоқ міне қазір ә, көрермендер театрға ағылып келіп жатыр ол тек қана біздің театрды бастау дүниеміз барлық театрларда билет таппайсыз демек біздің көрермендер театрдың құндылығын қайтадан бағалай бастады қазіргі ә, театрға келіп жатқан ә, жас көп жастар көбі студент көрермендер осы ә, театр арқылы өзінің ұлтқа деген махаббатын оятады театр арқылы өзінің қазақ екенін түсінеді театр арқылы өзінің ұлттық ыыы деңгейін көтереді ұлт мақтанышын оятады міне өм, театрдың құдіреті сондықтан театр өнері ешқашан өлмек емес тағы да осы репертуар мәселесіне келетін болсақ жалпы көрермен көбіне кім келеді Ғу. оны сараптап мониторинг ә, сияқты социологиялық бір жаңағы зерттеу жасайсыздар ма кім сіздердің көрермендеріңіз әрине ә, жасаймыз өйткені көрерменмен жұмыс істейтін агентствомыз бар ғу. олар әрқашан көрермендердің сұрауынмен ә, жұмыс істейді ә, ә, ыыы даже кейде мынандай көрермендер белгілі бір спектакльді көрсек деген ұсыныс айтып жатады так да? ы ә, оны да есепке аламыз өйткені қазір заман басқа онсыз болмайды ә, құр бара салып мынау жақсы мынау жаман деп ыы ә, мынаған келіңдер мынау сұмдық спектакль деп айта алмайсыз өйткені информация көп ыыы ә, сондықтан біздің театрымыздың көрермендер негізі жастар үлкен кісілер де көп содан кейін шетелдіктер көп қазір шетелдіктер өм, көп келеді тіл мәселесі қалай шешіледі тіл мәселесі mə, бізде периодтар бар ғой Ағылшын тіліне де перевод жасаймыз орыс тіліне де негізі орыс тіліне жасалып жатады егер жаңағындай қонақтар келіп жатқанда ағылшын тіліне француз тіліне жасалады өйткені олар не үшін келеді қазақтың мәдениетін көргісі келеді Ө, басқа Ө, дүниелерді Ө, біздегі современный спектакль дейміз заманауи дүниелерді оларда да толып жатыр олар баяғыда өтіп кеткен ыы алпысыншы жетпісінші жылдары өтіп кеткен олар бізде мына ұлттық колоритті көргісі келеді қазақ деген кім ә? осыны көргісі келеді қандай халық тарихи деректерде біздің кереметтігіміздің барлығын естіп біліп жатыр енді соны көзбен көруге тырысаыелд мысалы мен москвада оқып жүргенде мынандай бір оқиға болды а, сол кезде жанында бір қазақ баламен кездесіп қалып әңгімелесіп тұрғам Соның бір екі ағылшын жанында переводчиктер бар келді да менен сұрады сіз қазақсыз ба деп иә қазақпын деп содан кейін айтты біз сіздердің көксерек деген фильмдеріңізді көрдік керемет фильм деңгейі қандай деп содан қа, сұрастыра бастады, біз айтып жатырмыз әрине ә, мақтанып жатырмыз өзіміз соншама риза болдық қазақ деген халықты таниды деп вот сондықтан өнер әрқашан ұлттың ыыы ә, төл құжаты шетелдерге танытатын төлқұжат біздің өнеріміз мәселен режиссер кәсіби маман ретінде және режиссер әлемі дедік қой қаншалықты көрерменнің сұранысына байланысты көрерменнің сұранысына тәуелді Қаншалықта? қаншалықты бұл жерде ыы ә, мынандай режиссердің шешімі дейді көрермендер залында жатады дейді аха режиссердің шешімі көрермендердің залында бұл дегеніңіз не Жаңа сіз айтқан көрерменнің сұранысына жауап іздеу деген сөз өйткені біз біздің жасайтын дүниеміздің барлығы қойылымдарымыздың барлығы іс әрекетіміздің барлығы көрермендер үшін арналады егер көрермендерге ой сала алмасақ егер көрермендер содан түсінбесе бір нәрсені значит зия кеткен жұмыс зия кетті мхм сондықтан әрқашан әр ол ә, жалғыз ә, режиссеріміз, режиссер емес актер да ә, так композитор да ә, так кез келген орындаушы суретші де барлығы да та ә, міне осы дүниені естен шығармау керек өйткені біздің туындымыздың барлығы көрермендерге арналған сондықтан көрермендермен біз әрқашан санасып отырамыз яғни сіз бүгінгі қоғамдағы болып жатқан дүниелердің тамырын міндетті түрде ұстап отыруыңыз керек әрине білуіңіз керек сұраныс мәселесі басқа яғни режиссер режиссер театрдың негізгі стратегиялық мамандығы деуге болад ма неге болмасқа әрине болады өйткені театрдағы репертуар мәселесін көтеретін құратын да режиссер бұл режиссердің қойылымына байланысты сондықтан жаңағы сіз айтқан ұғымға толығымен сай келеді ыыы мынандай дүниелер бар бір кездерде әзербайжан мәмбетовтің жұмыс істеген кезінде так романтикалық бағыт пайда болды соның нәтижесінде ы ә, қоз, ә, қоз көрпеш келді әзекеңнің қоюындағы ә, қобланды келді ана жер ана келді соның ә, незіне дон жуанның думаны келді Оның кейін басқа етекс мысалы біз егемендік алған кезде біздің алдымызда тұрған мысалы қандай немене рухты көтеру керек елдің рухын қазақпыз, қазақ деген біз ақтаңдақ тарихымызда кеткен ақтаңдақ дүниелердің барлығын ашуға тырыстық ә, жазылмаған дүниелер мысалы шоқан уәлихановты мен өм, қойдым а, онда ө, қойған версиям шоқан уәлихан өз ажалынан өлген жоқ өлтірді дегенге келдік ә, өттің дүние махамбетті қойдық онда да ыыы жаңағы империялық саясатты қалай жүргізген қилы заманды қойдым онда да сол қазақ халқын қайткенде де құрту керек деген империялық саясат соны әшкерелеуге тырыстық Оңғы дейін өздеріңіз жақсы білесіздер ә, шетке кеткен қазақтардың барлығын жау дедік байлар бұлар жау өкіметке қарсы деп уағыздадық ә? ал жау ма олар өзінің ұрпағын аман алып қалу үшін кетті ұлттық менталитетін аман алып қалу үшін кетті оны айтқызбады міне осындай мәселелерді көтеруге тырыстық енді қазір қазір біздің алдымызда тұрған дүние не әрине ә, кез келген суретші көркем ә, туынды жасайтын суреткер ол қоғамдық ә, системаға қоғамдық жүйеге оппозиция да болу керек неге ә, дейсі, оппозиция болу жамандау деген ұғым тумау керек Со сол қоғамдағы келеңсіздіктердің а ә, себеп салдарын ашып көрсету керек міне біз сонда ғана түзелеміз сонда ғана біз өзіміздің патриот екенімізді өзіміздің ұлтымыздың ерекшелігін дәріптей сонда ғана ә, соны көрген ұрпақ сонда ғана ой түйе алады міне репертуар мәселесі осы режиссердің қатты ойландыратын дүниесі осы тағы да бір мәселе режиссура мәселесі театрдық режиссерді біз біршама жаңағындай басын қозғадық бұл әңгіменің ал енді сол шәкен аймановтың кезінде одан бері жаңа айтып отырған әзірбайжан мамбетов кезінде бұл кісілер бір өзі тұлға ретінде өзінің жан дүниесінде әртүрлі режиссуралық саланың салада мамандана бастады Мәселен, Азербайжан әзірбайжан музыкалық драмаға барды яғни операға барды иә ғазиза жұбанованың жиырма сегізін қойды сонымен қатар ыыы ә, жаңағындай кино саласына барып кино саласында театрда жүрген режиссер кино түсіре бастады сол жаңағы айтып отырған әзірбайжан мамбеков мысалы қан мен тер виктор пісірма иәсөйтті сондай дүниелер бұл жерде негізі мамандану процесі қалай қалыптасады шашырап кетпей ма режиссер деген түсінік үм, түсінікті Р, режиссер жалпы жан жақты болу керек Ө, мұнандай мынандай ыыы ұғымдар бар мейрхольдтың айтқан режиссерді оқытуға болмайды оқып үйренуге болады дейді бұл не деген сөз бұл режиссер тума талант болу керек табиғаттан берілу керек ол жалпы режиссураға байланысты емес кез келген ө, өнердің барлығына байланысты тума талант болу керек және ө, бізде режиссерді оқытамыз Ә, басқа ыы ә, да оқытып жатамыз онда мақсат не оқытуды оларға жаңағы ауқымын кеңейту білім ауқымын кеңейту өйткені ресерч жан жақты болу керек деп айттыңыз барлық мамандықтан ә, қабар бар болу керек Үйткені сахнада ә, дәргер дәрігер туралы спектакль қойып жатырсың ол дәрігерліктің қыр білмей қалай актерге үйретесің әрине да? сол сияқты кез келген ә, мамандықтан хабар болу керек ол енді кереметтей шебері болу керек деп айтпаймын бірақ хабардар болу керек ә, режиссура актермен жұмыс істейді оның басты құралы актер сондықтан жаңа кино саласын айтып кеттіңіз бұнда да жұмыс процесі бір актермен жұмыс істеу Үху. бірақ онда техникалық немелер бар дүниелер оператордың жұмысы бар басқа да жұмыстар бар кейін монтажға кіріседі бірақ негізі актермен жұмыс істеу кейіпкер жасау сахнада кейіпкер шығару өзінің кейіпкер арқылы өзінің ойын айту бұл жерде ешқандай алшақтық жоқ сондықтан көптеген театр режиссерлары кинода жұмыс істеді көптеген театр ә, режиссерлар тарковскийлер мысалы театрда ә, кино-режиссерлер, театрда спектакль қойды ә, ал опера театры өйткені тағы да бізге етене жақын дүниелердің бірі онда актердің ы ә, музыкалық қабілетімен жұмыс істейтін дирижер бар да партетурамен ал режиссер оның іс әрекетін табады сондықтан мәмбетовтердің жаңағы опера театрына барып қойып жүрген ыыы ә, жаңағы есімхан обаев есімұхан обаев өйткені жұмыстың процесі бір тек қана ән ал біз ыы жай драмалық театрларда да музыкалық спектакльдер қоямыз әртүрлі жанрдағы сондықтан осындай бұл, бұл кездерде енді бір қойылатын талапты та болуы мүмкін ол талап ә, режиссер салфеджені білу керек музыкалық сауаты болу керек дейді кәсіби пән иә а покровский айтады ол ә, қазір техниканың жетілгені соншалықты ә, ол міндет емес дейді бүкіл ә, партитураны то есть музыка ә, магнитофонға жазып алып сол арқылы да ойлануға болады дейді тыңдап иә yeah, тыңдап өйткені ол тыңдағанда сол музыканың астындағы әрекетті іздейді аха ол қандай әрекет қандай әрекетке туындаған ә, бұл жерде композитор несін айтқысы келіп, так дирижер аранжировка жасағанда неге бұлай жасады деген ойлар туындау үшін жұмыс болады дейді әрине ә, бұл күнде барлық мүмкіндік бар сондықтан ыыы оперный спектакль музыкалық спектакль қоятын адамның музыкадан хабары болу керек ең болмағанда музыканы тыңдай білу керек мхм мерхольт Мер айтады режиссер алдымен спектакльдің да спектакльдің музыкасын тыңдай білу керек дейді сөз әуенін да? тыңдай білу керек дейді өйткені әр ұлттың әр халықтың ыыы сөзінде мәдениет бар речевой культура дейміз так міне біздің қазақтың сөз әуенінде сөз мәдениетінде қазаққа жетер адам жоқ біздің шешен билерімізді айтшы біздің сал серілеріміз қазір ғой ы сахнада сол сал серілеріміздің сөйлеу манерасын жоғалтып алдық солай баяғыда шәкен айманов біз оқып жүрген кездерде серін ойнады ыыы ә, тіпті петрушья асауға тұсауда соның өзін әндетіп сөйлейтін содан кейін шахан мусин ағам, Ағамыз, ағамыз ыы сырымды ойнады ақанды ойнады түгел өлең сөздің бәрін ақ өлеңді әндетіп сөйлейді содан кейін ол кезде біз прозаны солай сөйлейді иә yeah. uh -huh. мхм құлағымызға үйренбеген біртүрлі әндетіп сөйлейді содан кейін кейін шахан ағадан сұрадым ғой шахан аға неге әндетіп сөйлейсіздер деп қазақтың сал серілері осылай сөйлейтін өйткені олардікі қарабайыр сөз емес олардікі ән Остан ән туады Остан күй туады көркем түр да сол сияқты сөздің өзі ән болу керек өйткені олар ұйқас қуып сөйлейді ғой мхм аха яғни сөзіңіз аузыңызда яғни ә, режиссура мамандығы режиссура әлемі қай сала болмасын ортақ бір методологиялық дейміз ба ә. ортақ бір жаңағындай ә, теориясы, теориясы бар мәселен сол жаңағындай ә, станиславскийдің теориясы ол бүгін өміршең бе ба? жоқ бар ма жоқ па пайдаланасыздар ма біз шәкірт тәрбиелейміз шәкірт тәрбиелегенде осы станиславскийдің әдістемесінен бастаймыз соларды үйретеміз актердің сахнада ы ә, дұрыс өмір сүруіннің жолын іздестірді бертоль брех мына жақта м хаген америкада ыыы ә, тағысын тағылар іздестірді ә, ә, бірақ станиславскийдің әдістемесінен асып кеткен ешқайсысы жоқ бәрі айланып келіп сол соған келеді соған келді өйткені станиславский өм, кезінде станиславский системасы деп жүрді жүйесі станиславский өзі қарсы болды бұған uh -huh. мына жұрттың бәрі станиславский жүйесі дейді ол қандай жүйе дейді значит мен бір жерде қате жібердім егер бес жыл өмір берсе жаңа жазғандарыңды қайтадан жазар едім дейді мен тек қана актерға сахнада өмір сүру жолын ғана көрсеттім көмектескім келді дейді ғы. енді жүйе деген сөзден неге қашып отыр ол жүйе деген сөзді ойлап тапқан кім ол луначарский біздің советтік сә... система империалистік системадан жоғары болу керек бізде даже өнердің де системасы бар деген ұғымға ба, алып кел система деген қатып қалған заң иә дүние оны өзгертуге болмайды станиславскийдің шошынып жүрген сол мм вот ә? сондықтан бірақ оның айтқандарының бәрі дұрыс және өте қарапайым түсіндіреді осы хабарға дайындалу барысында өзіңіз туралы ақпарат жинаған кезде мен тағы да бір мәселеге назар аудардым тек қана театрдың төңірегінде емес жалпы үлкен қойылымдарды далада қойылымдармен айналысыпсыз мәселең сол абайдың жүз жылдығы ә, қазақ хандығының бес елу 50 жылдығы тағысын тағы сондай қойылымдарға барыпсыз бұл театрдан шаршағандықтан бардыңыз ба жоқ бұл мамандықтың бір қыры ма бұл мамандықтың бір қыры өйткені бұқаралық қойылымдар ыыы содан кейін театрализованный концерт деп жатырмын театрландырылған бұл Ө, біздің режиссураның айналысатын шаруасы мен москвада оқығанда юсиф михайлович тұмановтан оқыдым оны білесіздер ол опера театрында Ө, үлкен опера большой театрда, Ө, главный режиссер болды станиславскийдің соңғы шәкірті немров танченкомен бірге жұмыс істеді і сонымен бірге массовый представлениені сол кісі қойып жүрді содан үйренгеніміз ол енді режиссюраның бөлек қыры Ама бұл бұқаралық қойылымдардың ерекшелігі не ерекшелігі ы көрермендерге рух бересің көрермендердің көңілін көтеруге айтылар ойдың жаңағы плакатный сөздер арқылы ұрандау ұрандаулы сөздер арқылы ы ә, сол мерекеге жиналған ы ә, көрермендер көтеру үшін керек жаңа абайдың жүз жылдығын айтып жатыр соны ә, осы алматыда ә, жасадық ә, 550 жылдық туралы айттыңыз ә, сонымен бірге он тараз стадионында қойдық тараздың екі мың жылдығы баян өлгейдің алпыс жылдығын ыыы ә, сонымен қатар жиырма ә, жылдай ы ә, наурыз мерекесін жасадық бұның барлығы ұлттың рухын көтеру үшін керек дүниелер сондықтан бұл жұмыспен айналысу бұның барлығы жаңағы біздің құндылықтарымызды уағыздау үшін, үшін қажет енді бұл бүгінгі біздің қозғаған әңгімеміз оның шекарасын қою өте қиын әрине иә yeah, уақыттың тапшылығы бар деген сияқты сонымен қатар тағы да осы эфир төңірегінде жолығатын шығармыз айтылмаған әңгімелерімізді айтатын шығармыз бүгін осы хабарға келіп қатысқаныңызға сізге үлкен рахмет көрерменнің көңілінен шығамыз ба деген ойдамыз сіздерге де рахмет құрметті көрермен бүгін біз режиссер қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері парасат орденінің иегері әубәкір рахимовпен жүздестік сау саламатта болыңыздар